Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымызды өлең жолдарымен бастасақ. Ойлау керек келешекті, ел жайын. Игеріліп жатыр кендер жыл сайын. Ей адамдар, табиғаттың берген мол, байлықтарын үнемдеуге тұр дайын. Бүгінгі сабақтың тақырыбы баламалы қуат көздері. Сабақ мақсаттары: тірек сөздер автор көзқарасы мен көңіл күйі арқылы негізгі ойды анықтау, мәтіндердің түрлерін, тілдік ерекшеліктерін салыстырып талдау жасау, мәтіндердің жанрлық және стильдік ерекшелігін сақтап интервью жазу. Ал енді балалар, сұрақтарға жауап берейік. Энергияның адам өміріндегі маңызы қандай? Баламалы қуат көздері дегенді қалай түсінесің? Энергияны қалай пайдалану керек? Энергияның адам өміріндегі маңызы зор. Ертеден ата-бабаларымыз күн, жел энергиясының арқасында тіршілік жасаған. Енді мәтінді мұқият тыңдап, тапсырмаларды орындайық. Ежелгі кезден бастап ата-бабаларымыз күннің жоғары күшіне сеніп, оның энергиясын қолданған. От жағу дағдысы энергияны игеру жолында алғашқы қадам болыпты. Адамдар ертеден күннің жарығы мен жылуын пайдаланған. Ата-бабаларымыздың алғашқы баспаналары тас үңгірлер болғаны белгілі. Сол үңгірлерді жарықтандыру үшін төбені тесіп, саңылау жасапты. Саңылаулар арқылы күн көзі қараңғы бөлмеге түскен. Күн жылуы суық тас үңгірді жылытатын болған. Аңыз бойынша, ежелгі грек ғалымы Архимед жандырғыш айналар көмегімен өз қаласына жау флотын жеңуге көмектескен, дейді кей деректерде. Ал Түркиядағы сұлтандардың сарайлары күн сәулесінің астында қатты қызып кеткен сумен жылытылған деген мәліметтер де бар. Өкінішке орай, адам жер қойнауында көмір, мұнай, газ болып тұрғанын ашқан соң, күн энергиясы туралы ұмытылып кетті. Балалар, ал енді келесі тапсырмаға көшеміз. Слайдта берілген аспектілер бойынша мәтіндерді талдаймыз. Экспрессивті сөздер, мақал-мәтелдер, тұрақты тіркестер, тақырыпқа сай терминдер, неологизмдер, толымсыз сөйлемдер, қыстырма сөздер, сұраулы және лепті сөйлемдер, ауыспалы мағынада берілген сөздер, көркемдік тәсілдер, бейнелі сөз қай мәтінде кездеседі? Қайта қалпына келетін қуат көздерінің ең бастысы күн энергиясы болып табылады. Күн электростанциялары 30-дан астам елде жұмыс істейді. Ай мен күн әлемге бірдей, дейді халық даналығы. Шет елде жасыл экономикаға көшу қолға алынған. Қазақстанда күн энергиясын оңтүстік және батыс өлкелерде қолданудың әлеуеті зор. Алайда, күн энергиясын енгізу айтарлықтай қымбатқа түсетін жетістік.
Соңғы кезде Қазақстанда күн батареялары орнатыла бастады. Жауапкершілігі шектеулі серіктестің директоры Нұрлан Жиенбаевтың пікірінше, жабдықтар аса қымбат болғанына қарамастан, шығындар уақыт өте келе өзін ақтайды. Күн энергиясын пайдалану неге тиімді? Күн энергиясы бойынша бекітілген тариф қоюға болады, және уақыт өте келе оны қымбаттайды екен деп еш қорықпауға негіз бар деп түсіндіреді Жиенбаев мырза. Жел тым тентек бір бала, жан сүйгені сардала, дамыл алмай жүгірет, ерні өтірік қыбырлап, сыр айтқан боп сыбырлап, кейде аң боп өкірет. Желге еш нәрсе тең емес, тау да жолын бөгемес, сақ-сақ күліп секірет. Жүйрік желім тым сотқар, біреу бетін жапса егер, әдейі бетке түкірет. Ал енді жазылымға көшейік. Төмендегі эссені оқып, баламалы қуат көздері тақырыбы бойынша Олжастан алынған интервью үлгісін жазыңдар. Сонымен балалар, тапсырмаларды орындап болғаннан кейін нені бес саусақтай білдіңдер деп ойлайсыңдар? Қай тапсырманы немесе қай мәтінді ұйып тыңдадың? Сабақтың қай кезеңі немесе тапсырмасы қиын болды? Назарларыңызға рахмет.